Welcome. In this lesson, we will learn the usage of the verb have, bar, in Kazakh language. Also, we will learn how to make positive, negative, and interrogative sentences. Now let's read examples with this verb. Менде бар. Менде банан бар. Сенде бар. Сенде алма бар. Sizde бар. Sizde алмұрт бар. Сендерде бар. Сендерде өрік бар. Сіздерде бар. Сіздерде сәбіз бар. Бізде бар. Бізде картоп бар. Онда бар. Онда шоколад бар. Оларда бар. Оларда нан бар. In order to make a negative sentence, we replace бар, which means exist, and have, there is, into жоқ, which means there is no, don't have, and doesn't exist. Менде жоқ. Менде көлік жоқ. Сенде жоқ. Сенде кітап жоқ. Сізде жоқ. Сізде ақша жоқ. Сендерде жоқ. Сендерде сөмке жоқ. Сіздерде жоқ. Сіздерде телефон жоқ. Бізде жоқ. Бізде велосипед жоқ. Онда жоқ. Онда үй жоқ. Оларда жоқ. Оларда диван жоқ. To make an interrogative sentence, we add ma question particle to the verb бар. Менде бар ма? Менде мүмкіндік бар ма? Сенде бар ма? Сенде уақыт бар ма? Сізде бар ма? Sizde it бар ма? Сендерде бар ма? Сендерде гүл бар ма? Сіздерде бар ма? Сіздерде нан бар ма? Бізде бар ма? Бізде сүт бар ма? Онда бар ма? Онда қалам бар ма? Оларда бар ма? Оларда мысық бар ма? This is the end of the lesson. I hope it was clear. See you on the next one.